Оралда ізгілікті қалатты мүсіншілер симпозиумы басталды. Ондағы негізгі бағыт мүсіншілердің ой-қиялынан туған таспенелерді қаланың көрікті жерлеріне қойып, тұрғындардың көз қуанышын айналдыру. Бүгінгі күнде 10-нан астам туынды аяқтала келді. Шақын күндері бұл шағын ескерткіштер көрнекті орындарға орналастырылады. Жылдан жылға көркейіп, ерекше кейіпке енгізілген туған қаламыздың одан әрі сәулетін асыру басты бағыт болып тұр. Бұл орайда заман талабына сай ғимараттардың тұрғызылуы өз алдына архитектуралық кіші ескерткіштер жасап, орнату жоспарлы түрде жүзеге асып келеді. Мүсіншілердің кезекті өнер туындылары осы сөзімізге айқын дәлел. Бұл симпозиумға өңірімізге аттары жақсы мәлім суретшілер мен мүсіншілер сүбелі үлес қосуда. Әртүрлі тақырып ой-қиялдан туындап мүсінделген. Әлемді жайлаған биылғы пандемияға байланысты мына мүсін карантин деп аталыпты. Енді бұл жерде толық бір отбасын белгілеген жаңа анасы, отағасы және баласы. Бұл жерде енді отағасы асыраушы ретінде үнемі далада жүріп, сондықтан бетіне бетперде таққан. Әсіресе жастарға өнеге боларлық туындылар қала күні мерекесіне орай сый тарту ретінде шаһардың көрікті жерлеріне қойылады. Әр мүсіннің өзінің мағынасы бар. Жаңа қиялдан туындаған соны қаламыздың әдемі жерлерінен көретін боласыздар. Өзіне сән беріп тұратын осындай мүсіндердің өздерінің орнықты жерлері бар, сол жерге қойылатын болады. Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі ұйымдастырған бұл игілікті шара алдағы уақытта да жалғасын тауып, көптің көзайымы болар мүсіндердің әлі талай ескерткіш болып орнатылары анық. Ұлықпан Елеу, Алтынбек Тынышқалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық арнасы.